Сәлеметсіздерме, құрметті білім алушылар, бүгінгі бізде психология пәні, мен пән оқытушысы Сақтабергенова Меруерт Амангелқызы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз мектепке дейінгі балалық шақтағы іс-әрекетінің жемісті түрлері еңбек пен оқыту элементтері. Жоспары мектепке дейінгі жастағы бала іс-әрекетінің негізгі түрлері, екінші еңбек пен оқыту әрекетінің бала психикасын дамуына тигізетін ықпалы. Өткен сабақта айтылып өтілгендей, мектепке дейінгі шақта жетекші әрекет ол ойын. Оның жетекші әрекет болуы қазіргі баланың өзінің көп уақытын ойынмен алданып, үлкендердің еңбек әрекетіне аз немесе мүлдем араласпауына байланысты емес. Ойын баланың психикасында сапалы өзгерістер туғызады. Онда мектеп жетекші болатын оқу әрекетінің негіздері қаланады. Балалардың ересек адамдармен бірлесіп өмір сүруге ұмтылу бірлескен еңбек негізінде қанағаттандыра алмайды. Бұл қажеттілік балалар ойын үстінде қанағаттандыра бастайды. Ойын арқылы өздеріне ересектер ролін алып, еңбектің өмірді ғана емес, сол сияқты әлеметтік қарым-қатынасты да нақтылап көрсетеді. Баланың қоғамдағы осындай ерекше орны оның үлкендер өміріне араласуының айрықша түрі болып саналатын ойының пайда болуының негізіне айналады. Ойын үстінде сәбиге адамдар арасында болатын объективті қарым-қатынастар тұңғыш рет ашылып, ол әрбір іс-әрекетке араласу адамына белгілі міндеттерді орындауды талап ететін және бірсыпыра правалар беретін біледі. Енді бүгінгі тақырып бойынша бізде бірінші баланы қоғамның пайдалы іс-әрекетіне даярлап жан-жақты етіп дамыту үшін оқытудың маңызы зор. Баланың барлық психикалық даму үйретудің алдыңғы ұрпақтарын жинақталған тәжірибені беру арқылы жүзеге асады. Сонда да білім мен дағдының көбін бала үлкендермен тікелей қарым-қатынас жасау арқылы меңгереді. Нәрестелік кезеңде бала күнделікті қоршаған ортадағы тіршілік жағдайымен, яғни тұрмыстық заттармен ойыншық арқылы дүниемен танысады. А мектепке дейінгі кезде одан да күрделене түседі. Заттармен құбылысқа деген ықылас пайда болады. Соның негізінде баланың білімі іскерлікті игеруге, сөздік қоры, шығармашылық қиялы, сезімі, теориялық ойлауы дамиды. Тіпті тұрмыстағы заттармен, құрал-жабдықтармен әрекет ете білуді меңгереді. Және еңбек балаларды қоғамның саналы мүшесі ретінде болашақ өмірге даярлайды. Ойын баланың психикалық дамуына әсер ететіні бірден бір іс-әрекет емес. Бала сурет салады, жапсырады, құрылыс туғызады, әшекелер ояды, қашайды. Бірақ бұл іс-әрекеттің әрқайсысының өз ерекшеліктері бар. Олар қимылдың ерекше тәсілдерін игеруді талап етеді және баланың жетілуіне өзінің арнайы ықпалын тигізеді. Мысалы, бейнелеу іс-әрекеті, құрастыру іс-әрекеті осы екі іс-әрекет жетекші іс-әрекет болып осы мектепке дейінгі балалық шақта есептеледі. Баланың бейнелеу іс-әрекетінің бастамалары ерте балалық шақтан басталады. Мектепке дейінгі балалық шақтың басында бала әдетте жеке заттарды бейнелеуге мүмкіндік беретін графикалық бейнелердің біршама қорына ие болады. Балалар бейнелейтін заттық графикалық формасы алдымен үш сәтке. Баланың қолында бар графикалық бейнелерге затты көру әсеріне және олармен іс-әрекет жасау үрдісінің игерілетін қимылдық сезімдік тәжірибеге байланысты. Оның үстіне бала өзі салған суретте заттан алған әсерді бейнелеп қана қоймай, оған қоса сол затты өзінің қалай түсінетіні, ол жөнінде өз білімінде көрсетеді. Бала адамның суретін салғанда көбінесе оның шашын, құлағын, денесін, қолдарын бейнелейді. Оның өнері өзін танымаған едәуір кейін қалып қояды. Өз түсінігі бойынша маңызды деп тапқанның бәрі бала суретте көрсетпейді. Заттың өзін көріп сурет салу үлкендердің арнайы әсерінің ықпалынан пайда болады. Егер алдына қойылған заттың суретін салып отырған балаларды байқап қараса, мектепке дейінгі балалардан ортақ мінез құлық ерекшелігін аңғаруға болады. Балалар затқа сәл көз тастап жіберіп, қағазға оның суретін жылдам және батыл түрде сала бастайды.
әдетте бала заттың өзін ұдайы бақылауды қажет етпейді. Сондықтан заттың өзі оның алдыда тұрса да, оның салған суретін ұғым арқылы салынған сурет ретінде бағалауға болады. Үйрету барысында жасалатын жағдайлар балалардың графикалық бейнелерді жетілдіруіне, бейнелейтін заттарға тән белгілерді көрсететін жаңа элементтерді енгізуіне түрткі болады. Графикалық бейнелер біртіндеп шынайы затқа не ғұрлым сәйкесе бастайды. Сонымен баланың салған суретінде графикалық бейнелерді дамыту бағыты, осы бейнелерді нығайту, графикалық бұлжымас үлгіге айналдыру бағытымен ұшырасады. Сурет салуды дамытуда баланың түстерді пайдалану қажеттілігі де пайда болады. Мұнда түсті пайдалану екі бағыт айқындала бастайды. Біріншісі, түсті өз қалауы бойынша қолданады, яғни ол затпен оның бөлшектерін олардың шынайы түсіне сәйкес келмейтін кез келген бояумен бояйды. Суретті жан сезімімен қабылдап, және бір түсті екінші түстен артық бағалай отырып, бала өзі ұнататын түсті заттың шынайы түсін көрсету үшін емес, бейнелейтін әдемілеуге қолданады. Қазіргі балалардың дамуына бейнелеу әрекеті өзіндік ықпалын тигізеді. Сурет салу кезінде бала заттардың ұқсас топтарын белгілері ретінде көрінетін көмескі графикалық бейнелердің нақтылы шынайы заттың өзін тікелей бейнелеуге көшеді. Бейнелеу әрекетін осы бағытта дамыту баладан алдымен ойлау мен қабылдауды дамытуды қарап қана қоймай, көре білуді де талап етеді. Бұл заттар қабылданған бейнелеу қағидалары бойынша мүмкіндік дүниесін береді. Енді құрастыру ол белгілі мақсатқа бағытталған әрекет. Оның нәтижесінде белгілі бір шынайы зат алынады. Бұл тұрғыдан алғанда құрастыру жемісті әрекеттің сурет салу, жапсыру басқа түрлеріне ұқсас, бірақ құрастырудың өзіндік талаптары да бар. Осы әрекет арқылы қандай да бір құрастырманы жасау үшін кез келген бөлшектерді өз қалауынша біріктіре салуға болмайтындығын бала түсіне бастайды. Тіректі бөлшектерді жеке бөлу керек, әйтпесе құрастырма орнықпайды. Құрастыру әрекеті бұл істің өз тәсілдерін құрастыруды тұрғызумен тексерілу өз тәсілдерін талап етеді. Құрастыру арқылы бала бөлшектердің белгілі бір формасы мен салмағына белгілі құрастыру қасиеттері сәйкес келетінін біледі. Құрастыру әрекетінің төмендегідей типтеріне ажыратуға болады. Ол үлгі бойынша құрастыру, шарттар бойынша құрастыру және ойлау арқылы құрастыру. Үлгі бойынша құрастыру ол баланың құрастыру әрекетінің дамуындағы қажет және басты саты. Құрастыру әрекеті баладан үлгінің негізгі бөлімдерін ажырата білуді талап етеді. Шарттар бойынша құрастыру ол баладан өз әрекетін айқын ұйымдастыруды талап етеді. Ол баланы шығармашылығы мен өз пікірін білдіре білуіне себепші болады. Үшінші, ойлау арқылы құрастыру ол бұл типі баладан ойын әрекетін талап етеді. Енді екінші сұрақ бойынша мектепке дейінгі кезеңде еңбек әрекетінің негізі енді ғана қаланып келе жатқанмен, бала психикасын жан жақты дамуына маңызды әсері бар. Оқу және еңбек әрекеттері өздерінің жетілген формаларында мектепке дейінгі шақта қалыптаса бастайды. Оқу әрекеті мектеп жасындағы балалардың жетекші орын алады. Еңбек үлкендер жұмысының негізгі түрі. Іс-әрекеттің осы түрлерінің әрқайсысы күрделі құрылымға ие болады. Бұларды табысты орындау үшін мектепке дейінгі жастағы балада әлі қалыптасып үлгермеген психикалық қасиеттер мен қабілет болу қажет. Осы жаста оқу және еңбек әрекеттерін саналы орындау жаңа ғана қалыптаса бастайды. Оқу әрекетінің негізгі ерекшелігі оның мақсатының сыртқы нәтижеге қол жеткізу ғана емес, жаңа білім, іскерліктер мен дағдыларды игеру болып табылады. Сабақтардағы үйрету оқу әрекетінің элементтерін бастапқы игеруде маңызды мәнге ие болады. Оқу әрекетінің элементтерін игеруге танымдық ынталарды қалыптастыру мен оқу іскерліктерін үйрену кіреді. Еңбек әрекеті қоғамға пайдалы өнімдерді, ол адамзатқа қажетті материалдық және рухани байлықтарды жасауға бағытталған әрекет.
Еңбек тапсырмаларын орындау жағдайларын ұйымдастыруға мыналар кіреді. Балаларды жұмыстың қажетті тәсілдерін үйрету, олардың тиісті дағдысы мен іскерліктерін қалыптастыру, жұмыстың мәнін өзге адамдар маңызын егжей-тегжей түсіндіру, балалардың өз іс-әрекеттерін жоспарлау мен үйлестіруіне жәрдемдесу. Балалардың еңбек іс-әрекеттері шынында да жоғары нәтиже бергендігі емес, осы іс-әрекеттерді балалардың өздері еңбек істері ретінде түсіне білгендігі маңызды. Еңбек іс-әрекеттерін түсіне білудің өзі психикалық дамудың өзіне тән ерекшелігін анықтайды және балаларды қоғамның саналы мүшесі ретінде болашақ өмірге даярлайды. Енді балабақшада ол еңбек іс-әрекет ол табиғаттағы, табиғат мүшесіндегі еңбек, табиғаттағы еңбек және жаңағы өз-өзіне қызмет көрсету, біз білеміз, иә, осы еңбектерді, мысалы, шаруашылық еңбек бар, сол еңбек арқылы баланың осы психикалық дамуы жүреді. Енді үй тапсырмасы осы балалар психологиясы Дүйсенова Нығымет оқулығы бойынша 177-ші беттегі сұрақтарға жауап беру. Екінші практика осы оқулықтағы практикалық тапсырмалар 178-ші бетте және тест сұрақтарын орындау 178-180-ші беттерде. Осымен бүгінде біз жаңағы осы тақырып бойынша жемісті түрлері, мектепке дейінгі балалық шақтағы бала психикасының дамуындағы жемісті түрлері, іс-әрекеттің жемісті түрлері ол бейнелеу іс-әрекеті, құрастыру іс-әрекеті, ойын, еңбек, оқу, осы іс-әрекеттердің барлығы баланың психикалық дамуына үлкен ықпалын тигізеді. Бүгінге осы, келесі кездескенше сау саламат.